Дәріс тақырыбы электростатика, тұрақты тоқ. Дайындағандар физика кафедрасының профессоры Маженов Нұрлан Ахметжанович, физика кафедрасының аға оқытушысы Сыздықова Зейнекүл Рымбековна. Дәріс жоспары: вакуумдағы электр өріс, нүктелік заряд, элементарлық электр, кулон заңы, заттың диэлектрик өткізгіштігі, суперпозиция принципы, зарядтың беттік тығыздығы, көлемдік тығыздығы, электрдиполь, астроградский гаусс теоремасы, электротекстатикалық өрістің потенциал мен жұмысы, екі нүктелік зарядтың озара әрекеттісу энергиясы, зарядталған конденсатор энергиясы, жазық конденсатор өрісінің энергиясы, тұрақты электр тоқ, тоқ тығыздығы, тоқ күші, тізбектеп және параллель қосылу кезіндегі жалпы кедергі, дифференциал түрдегі Ом заңы, тұйықталған тізбек үшін Ом заңы, электр өрісі күшінің жұмысы, Джоул Ленц, Киргоф ережесі, газдардағы, металдардағы электролиттік электр тоғы, Фарадей заңдары. Газдардағы, металдардағы және электролиттердегі электр тоғы. Еріксіз газ разряды деп электр өрісі болған кезде туындайтын заряд. Ол тек сыртқы ионизатордың әсерінен пайда болуы мүмкін. Тоқ тығыздың өріс кернеулігіне тәуелдігі суретте бейнеленген. Тасқын сыртқы ионизатормен туындалған бастапқы иондар мен электрондардың тасқын тәрізді көбею суретте берілген. Газдардағы тоқ тығыздығы G тең N тығыздық, зарядтың мәні көбейтілген жылдамдығы. Газдардың меншікті электр өткізгіштігі сигма тең заряд түбірасты дельта N бөлінген эрге. Газдардағы тоқ үшін Ом заңы өткізгіштік сигма Е. Е бұнда векторлық шама кернеулік. Газ қысымына, электродың конфигурациясына және сыртқы тізбектің параметрлі байланысты разрядтардың түрлері. Салған разряд, ұшқын разряды, доғалық разряд, тәждік разряд. Металдағы тоқ үшін Ом заңы. Тоқ тең бөлшектің заряды Е, зарядтардың тығыздығы S көлденең қимасы және жылдамдық. Өткізгіштің электр кедергісі R тең 2M көбейтілген L бөлінген зарядты квадрат N тығыздық тау S. Метал кедергісінің температураға тәуелдігі сызықтық заңмен жазылады. R температураға тура пропорционал тең R нулевой скобка 1 плюс альфа Т. Альфа кедергінің температуралар коэффициенті. Асқын өткізгіштігі кедергіні нөлге дейін күрт азайту құбылысы. Критикалық Т температура төмен температурада байқалады. Температураның өсуімен жартылай өткізгіштің кедергісі қосымша заряд тығыздықта тасығаштардың пайда болу есебінен азаяды. Жартылай өткізгіштік кедергісінің температураға тәуелділігі суретте көрсетілген. Фарадейдің бірінші заңы: электродта бөлінген заттың М массасы электролит арқылы өткен Q зарядына тура пропорционал, масса зарядқа тура пропорционал және К заттың электролит эквивалентігі И көбейтілген Т
Z ион заряда. Қолданылған әдебиеттер Бижигитов жалпы физика курсы экономика баспасында, Трофимова физика курсы Ресей Федерациясының білім министрлігі 15-ші басылым. Студенттердің өздік жұмысына арналған бақылау тапсырмалары, зарядтың беттік тығыздығы, изотропты диэлектриктер үшін электрик өрісінің кернеулігі мен диэлектрик поляризация арасында тәуелдік. Диэлектриктегі қорытынды өріс кенеулігі неге тең? Заттың диэлектрик өтімділігі нені көрсетеді? Заттың диэлектрик қабылдығаштығы және диэлектрик өтімділігі арасында өзара байланыс. Электр ығысу векторы. Электр тоғы деп нені айтады? Электр тоғы болу үшін негізгі шарттарды айтыңыз. Тізбектегі тұрақты электр тоғы сақтауға электр өрісінің мүмкіншілігі неге жоқ? Тоқ күші деп нені айтады? Тоқ тығыздығы деп нені айтады? Біз өттік тұрақты тоқты. Тұрақты тоқ дегеніміз уақыт бойынша өзгермейді, мәні өзгермейді оның бағыты. Негізгі заң ом заңы. Ом заңы бір бөлікке арналған, ом заңы тұйықталған тізбек үшін арналған. Ом заңында бізде кернеу, тоқ и кедергі арасында байланыс. Тоқ кернеуге тура пропорционал, а кедерге кері пропорционал. Тұйықталдақ тізбек, тізбек үшін бізде болу керек міндетті түрде тоқ көзі. Дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.